сәлеметсіздер ме құрметті студенттер микрологистикалық жүйелер пәні бойынша екінші тәжірибелік сабақтың тақырыбы бөлшек дайындаудың қарапайым процесінің технологиялық және өндірістік циклдарының ұзақтық есебі жұмысты әзірлеген көлік техникасы және логистикалық жүйелер кафедрасының оқытушысы магистр Сұңғатола қызы айдана тәжірибелік сабақтың мақсаты бөлшек дайындаудың қарапайым процесінің технологиялық және өндірістік циклдардың ұзақтық есебін шешу жұмысты орындау тәртібі бірінші теориялық мағылматпен танысу екінші бөлшектер партиясының қозғалыс графигін құру ол үш түр бойынша орындалады үшінші технологиялық цикл ұзақтығын бірде бір кестеден нұсқа бойынша таңдау төртінші технологиялық циклдің ұзақтығын барлық үш қозғалыс түрі бойынша есептеу және де екінші тәжірибелік жұмыс бойынша есебін дайындап ауызша қорғау есепте барлық қажетті есептеулер мен схемаларды ұсыну қажет бөлшектерді дайындамаларды жасаудың қарапайым процесінде оларды партиямен дайындайды сондықтан да екті орындалатын операциялардың барлық жиынтыға арқылы бөлшектер партиясының қозғалсын отымды таңдау туралы мәселе өте маңызды болып табылады бұл қозғалыстың тандалған түрі өндірістік процестің үздіксіздік және параллельдік дәрежесін және бөлшектер партиясын жасаудың өндірістік циклінің ұзақтығын анықтайды көптеген операциялар арқылы өтетін бөлшектер партиясын дайындау процесі операциялық циклдардың жиынтығынан тұрады олардың арқайсысы осы партия өндірісінің барлық заттарына бір операцияны орындауды білдіреді операциялық циклдардың жиынтығы сондай ақ аралас операциялық циклдар мен олардың бөліктерін уақытпен ұштастыру тәсілі көп операциялық технологиялық циклдың уақытша құрылымын құрайды көп операциялық технологиялық циклдің ұзақтығы операциялық циклдар мен олардың бөліктерін уақытпен ұштастыру тәсіліне сондай ақ операциялар бойынша бөлшектер партиясын анықталатын қозғалыс түріне байланысты болады технологиялық процесс операциялары бойынша бөлшектер партиясының қозғалысының үш түрі бар біріншісі ол тізбекті деп аталынады екіншісі параллельді тізбекті және үшіншісі ол параллельді әр қозғалыстың түрін есептер мысалында қарастырамыз жеке жеке есептеу әдістемесін бастамас бұрын бізге мысал ретінде есеп бір есеп түрі көрсетілген яғни n тен үш мөлшерде бөлшектер партиясына е болсын технологиялық процесс төрт операциядан тұрады т төрт олардың орындалу ұзақтығы т бір екі минут т екі бір минут т үш бір жарым минут және т төрт екі минутты құрайды технологиялық процесс операцияларын бөлшектер партиясы қозғалысының үш түрі бойынша есептеп графигін құру бірінші түрі ол бізде тізбекті қозғалыстың дәйекті да түрінің мәні әрбір келесі операция алдыңғы операцияда бөлшектердің барлық партиясын дайындау аяқталғаннан кейін ғана басталады бұл ретте бір операциядан екіншісіне беру тұтас партиялармен жүзеге асырылады өңдеудің операциялық технологиялық циклының бөлшектердің әрбір партиясының ұзақтығы кесте негізінде формула бойынша анықталады өздеріңіз көріп отырғандай сіздерде алғашқы формула көрсетілген яғни бұл жердегі партияның ұзақтығы тізбекте бойынша н -ті, қосылған н екіге және де барлық уақыттардың көбейтіндісінің қосындысына тең болып келеді яғни сумматы т и көбейтілген н тең минут бойынша мұндағы н өңделетін партиядағы бөлшектер саны болатын болса дана бойынша т и ол операцияға арналған дана уақыты және де т ол бізде технологиялық үдерістердегі операциялар саны болып табылады егер бір немесе бірнеше операцияларда бөлшектерді өңдеу бір мезгілде бірнеше жұмыс орындарында жүргізілсе онда технологиялық циклдің ұзақтығы мына формула бойынша анықталынады яғни өздеріңіз көріп отырғандай партияның ұзақтығы тізбекти бойынша сумма және де бөлшекте т бөлінген сс эс ол көбейтіледі сіздерде н ға бұл жердегі сс эс операцияға арналған станоктар саны яғни бір мезгілде бірнеше жұмыс орындарында операция жүргізілуі мүмкін сол кезде осы формула арқылы партияның ұзақтығы табылады бірінші суреттен көріп отырғандарыңыздай операциялар бойынша бөлшектердің тізбекті қозғалыс кезіндегі технологиялық цикл кестесі көрсетілген бірінші суреттен және жоғарда келтірілген бірде екі формулалардан көрініп тұрғандай технологиялық циклдың ұзақтығы операциялық циклдардың сомасына яғни ән көбейтілген T болады және де операциялар орындалатын партияның және уақыттың мөлшеріне пропорционал бұл ретте партиялықтың елеулі өзілістері партиядағы бөлшектер саны орналады. бұл партияның әрбір бөлшегі бірінші және соңғысын қоспағанда әрбір операцияға екі рет өңдеу басталар алдында және одан кейін партиядағы соңғы бөлшекте өңдеу аяқталғанға дейін жататындығына байланысты міне өздеріңіз көріп отырғандай әр уақыттың жеке орындалу қозғалысы көрсетілген яғни бірінші операция орындалып аяқталғаннан кейін екінші операция басталады одан кейін үшінші және әрі жалғаса береді яғни бұл тізбекті қозғалыстың көрінісі бөлшектер партиясын өңдеу циклыінің ұзақтығы ол сіздерде жалпы 19,5 бүтін минутқа тең болады өздеріңіз көріп отырғандай әр циклдағы минуттың ұзақтығы және де қанша дана бізде бөлшек өңделетіні көрсетілген барлық операцияларда бір бөлшекті партия аралық бақылау уақыты мынандай формула бойынша анықталынады тпр сізде жалпы формуласы көрсетілген және де екінші формула бойынша т азайтамыз т ға мұндағы тобр ол технологиялық процестің барлық операцияларында бір бөлшекті өндеудің жиынтық уақыты болып саналады яғни бізде берілген әр уақыт төрт операция бойынша соның қосындысына тең яғни ол алты бүтін бес минут енді біздің мысалда жалпы партия аралық бақылау уақыты яғни осы формула бойынша есептейтін болсақ ол бізде көрсетілген 13 минутқа тең яғни жалпы бөлшектер партиясы өндеу циклінің ұзақтығынан біз уақыттың жиынтық уақытын азайтамыз 13 минутке тең әрі қарай партиядағы барлық бөлшектерді бақылаудың жалпы уақыты аяқталмаған өндірісін шамасын анықтау үшін нандай формула бойынша есептелінеді тпр тен әнді, ді ән көйтеміз тпр ға минут бойынша біздің мысалда бөлшектер партиясын кесудің жалпы уақыты осыған тем болып келеді яғни жаңағы біз тапқан уақыттан 13-ті көбейтеміз жалпы бөлшектер санына нға сонда 39 минутқа тем болады табиғи процестерге кететін уақыт бөлікті суыту уақытын кептіру уақытын және тағы басқаларды ескереді бұл уақыт бөлшектерді өңдеу технологиясы мен әдістеріне байланысты болады біздің жағдайда табиғи процестерге жұмсалатын уақыт яғни т е отыз минут деп қабылдаймыз Операция орта орташа уақыт бір жұмыс орнынан екінші орынға бөлшектің партиясын жеткізумен байланысты болып келеді жұмыс орындарының құрылымы мен орналасуына байланысты қабылданады біздің мысалда операциялық уақыт тоа үш минутқа тең деп қабылдаймыз өндірістік цикл технологиялық циклдан әрдайым ұзақ өйткені технологиялық операцияларды орындаудан басқа оған бақылау және көлік, көлік операцияларын орындау уақыты табиғи процестерге жұмсалатын уақыт және әртүрлі үзілістер уақытты қосылады алайда іс жүзінде барлық түрлері уақыт шығындарын олардың төмен шамасын есептеу кезінде ескеріледі ол ұзақтық өндірістік цикл болып саналады әдетте оның негізгі үш құраушысы ескеріледі ол технологиялық циклдің ұзақтылығы партиялық үзілістерді ескере отырып қарастырылады табиғи процестерге жұмсалатын уақыт және де орташа операция аралық уақыт болып саналады Өзеріңіз көріп отырғандай бізде жалпы өндірістік циклдың ұзақтығы көрсетілген бұл жерде өзіміз айтып кеткен отыз минутымыз яғни үзілістерге кететін және операция аралық уақытымыз біздің мысал үшін үндеу кезінде бөлшектердің дәекті қозғалысы кезіндегі өндірістік циклдың ұзақтығы осы формулаға салып есептеген кезде 61 бүтін бес минутқа яғни 1 сағатқа тең болып саналады екінші қарастыратын түріміз қозғалыстың тізбектелген параллель тізбектелген параллель қозғалыстардың мәні әрбір жұмыс орнында үзіліссіз тізбектелген қозғалыста бірақ сонымен бірге сабақтас операцияларда бөлшектердің бір партиясын параллель өнде орналады бөлшектерді алдыңғы операциядан кейінгі операцияға беру бүтін партиямен емес данамен немесе көлік партиялармен жүргізіледі қозғалыстың тізбектелген түрі сияқты бөлшектердің партиясы ал п тен бір деп көлік партиясын шамасын деп қабылдаймыз технологиялық процесс операциялар бойынша бөлшектер қозғалысының осы түрінің кестесін құру кезінде яғни екінші суретте аралас операцияларды орындау кезеңдерінің келесі түрлерін ескеру қажет яғни екінші суретте операциялар бойынша бөлшектердің дәйекті да параллель қозғалысы кезіндегі технологиялық цикл кестесі көрсетілген өздеріңіз көріп отырғандай тізбекті қозғалыс кезінде толық аяқталмай келесі операцияның басталуы және де оның тізбектей параллель қозғалуы көрсетілген егер аралас операцияларды орындау кезеңдері алдыңғы және одан кейінгі бірдей болса онда олардың арасында бөлшектерді параллель өңдеу ұйымдастырылады олар алдыңғы операциядан кейіннен даналап немесе шағын көлік партиялармен өңдегеннен кейін бірден беріледі екіншісі егер келесі операцияның ұзақтығы алдыңғыдан аз болса онда келесі операцияда жабдықтың тоқтап қалуының болмауы оның алдында осы операцияны үздіксіз орындауға мүмкіндік беретін белгілі бөлшектер қоры жинақталғанынан кейін ғана қамтамасыз етілуі мүмкін біздің мысалымызда т тен, т бір үлкен т екіден келесі операцияның басталу сәтін анықтау үшін барлық партияға алдыңғы операцияның аяқталуына б нүктесі сәйкес келетін әкетуді келесі операцияны орындау уақытын қабылданған ауқымында т 2 бір көлік партиясынан кейін тен. ал солға алдыңғы барлық көлік партияларына кейінгі операциялардың ұзақтығына т 2 қосылған т екіге тең кесіндіні кейінге қалдыру қажет егер келесі операцияның ұзақтығы алдыңғыдан артық болса біздің мысалымызда т үш үлкен т екіден және т төрт үлкен т үштен онда бұл жағдайда көлік партиясын алдыңғы операциядан кейінгі операцияға оны өндеу аяқталғаннан кейін бірден беруге болады екінші суретте көрсетілгендей тізбектей параллель қозғалыс кезінде технологиялық процестің әрбір жұптың параллель жүру параллельдігінің болуына байланысты тізбектелген қозғалысқа қарағанда т тү операцияларында бөлшектер партиясын дайындау циклінің ұзақтығы тү, т 4 аз болып келеді сабақтас операциялардың әрбір жұбын орындауды қоса атқару параллельдік уақыты осыған тем болып келеді тау и тен н алынған п жақшаның ішінде көбейтілген ткр мұндағы ткр кезіндегі индекс операциялар орындаудың ең аз уақытымен сәйкес келеді біздің мысалда бірінші және екінші операциялар арасындағы ткр яғни бірден екінші операцияға көшетін болса ол бізде бір минутқа тең яғни ол минимум үйлесім уақыты ал екінші және үшінші операциялар арасындағы ткр уақыты ол бізде бір минутқа тең ал минимум үйлесім уақыты үшінші және төртінші операциялар арасындағы ткр ол бір жарым минутқа тең болып келеді барлық технологиялық процесс бойынша қосындылардың жиынтық уақыты мына формула бойынша анықталынады яғни тау тен сумма жақшаның ішінде н алынған п жабылады көбейтілген ткр немесе осы n алынған п бізде жалпы сумма ткр ға көбейтіндісіне тең болып келеді біздің мысалда жиынтық біріктіру ол бізде жетіге тем болып келеді өздеріңіз көріп отырғанда, есептеу бізде осы формула бойынша анықталынады Ары қарай тізбекті параллель қозғалыста бөлшектер партиясын дайындаудың технологиялық циклының ұзақтығын мына формула бойынша анықтауға болады өздеріңіз көріп отырғандай формула бұл тізбекті параллельдің технологиялық циклнің ұзақтығы біздің мысалда тізбекті параллель қозғалыста бөлшектер партиясын жасаудың технологиялық циклының ұзақтығы осыған тем болып келеді яғни бізде барлық уақыттардың сумасы, о бізде 6,5 бүтін тең болатын болса оны үшке көбейтеміз бізде N бөлшектер саны 3 кетен. және келесі азайтамыз формула бойынша үш бөлшектен азайтамыз бір көлік саны бізде және де қосындысы ккрдің қосындысына тең яғни бұл жердегі үш уақыт бірінші операциядан екінші операцияға ауысқан уақыт екінші операциядан үшінші операция және үштен төртке ауысқандағы минимум уақыттарға тең болып келді сонда бізде жалпы технологиялық циклдың ұзақтығы 12,5 минутқа тең мұндай ұйымдастыру кезінде бөлшектер партиясын дайындаудың өндірістік циклы бірінші оның ұзақтығы қозғалыстың тізбекті түріне қарағанда аз болып келеді өздеріңіз көріп отырғандай екінші онда жабдық пен жұмысшылардың жұмысында үзілістер болмауымен сипатталынады яғни бірінші мысалда бізде үзілістер 30 минутқа тең болса бұл жерде ондай уақыт қарастырылмаған және де үшіншісінде бұл ретте қозғалыстар түрінде операцияларда бөлшектердің ойылуының жалпы уақыты қозғалыстың тізбекті түріне қарағанда әлдеқайда аз болып келеді Мен өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай технологиялық процестің барлық операцияларында бір бөлшекті бақылау уақыты на формула бойынша анықталынады тпр біз тапқан технологиялық циклдың ұзақтығын азайтамыз т жалпыға біздің мысалымыз бойынша 12.5, екі бүтін бестен азайтамыз алты бүтін минутқа тең бұл бір бөлшекті бақылау уақыты барлық операцияларда партиядағы барлық бөлшектерді бақылаудың жалпы уақыты яғни үлкен тпр тен н көбейтілген кіші тпр ға біздің мысал бойынша үшті көбейтеміз ға сонда жалпы 18 минут операциялар бойынша бөлшектердің тізбекті параллель қозғалысы кезіндегі өндірістік циклдың ұзақтығы оның алдында біз технологиялық циклдың ұзақтығын тапсақ енді өндірістік циклдың ұзақтығы осы формула бойынша анықталынады яғни бұл жерде өздеріңіз көріп отырғандай он бүтін бес біз тапқан жалпы циклдық ұзақтық технологиялық үзіліс кезіндегі уақыт және де төрт операцияның үш операция уақытқа көбейтіндісіне тең сонда алатын уақытымыз елу бір бүтін бес тізбекті қозғалыс кезінде ол бізде бір сағатқа тем болды яғни екеуінің арасында айырмашылық бар келесі үшінші түрі ол бізде параллельді қозғалыстың параллельді түрінің мәні бөлшектің бір операциядан екінші операцияға даналап немесе көлік партиясымен өндеу аяқталғаннан кейін яғни аралас операцияларды орындау уақытына қарамастан дереу берілетіндігі болып табылады бұл ретте барлық операциялар бойынша бөлшектерді өндеу үздіксіз жүзеге асырылады және бөлшектерді тесу болмайды бұл технологиялық циклдің ұзақтығын айтарлықтай қысқартады демек өндірістік цикл кезінде параллельді қозғалыс өте оңтайлы болып келеді қозғалысын тізбектелген және тізбектелген параллель түрлеріндегі бөлшектердің бірдей партиясы және де п тең бір көлік партиясының шамасы болсын яғни алдыңғы шарттар қайталанады операциялар бойынша бөлшектер партиясының параллель қозғалысы кестесін құру кезінде яғни үшінші сурет мына ережелерді ескеру қажет ол біріншісі алдымен барлық операциялар бойынша бірінші көлік партиясына арналған технологиялық цикл жасалынады екінші ең үлкен ұзақтықпен операцияларға жабдықтың жұмысында үзіліссіз барлық партия бойынша бөлшектерді өңдеудің операциялық циклы құрылады және де үшінші қалған барлық көлік партиялар үшін операциялық циклдар алынып тасталады өздеріңіз көріп отырғандай бұл жерде әр операция орындалған сайын бізде параллельді қозғалыстың дамуын байқаймыз яғни бірінші бойынша екінші және үшінші операциялар орындалуы бойынша көруге болады үшінші суретте бөлшектер партиясын дайындаудың технологиялық циклынің ұзақтығы яғни п тен үш м тең төрт операцияларда және оларды көлік партиялармен беру кезінде яғни п тең бірге тен, бойынша мына формула бойынша анықталынады яғни т параллель кезінде бізде жалпы формуласы көрсетілген немесе екінші формула бойынша қарастырылады бұл жерде бір аңғаратын жағдай алдыңғы қозғалыстарға қарағанда айырмашылығы уақыттың максималды уақыты алынады біздің мысалда операциялар бойынша бөлшектердің параллель қозғалысы кезінде өндірістік циклдің ұзақтығы өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай барлық мәндерді қоя отырып есептегенде 10,5 бүтін бес минутқа тең яғни бұл тізбекті және тізбекті параллельге қарағанда әлде қайда аз технологиялық үдерістің операциялары бойынша бөлшектер партиясының параллельді қозғалысы кезінде біріншіден бірінші операцияда өңдеу басталғанға дейін және соңғы операцияда өңдеу аяқталғаннан кейін екіншіден көлік партиясының ішінде бөлшектерді бақылау орын алатынын атап өткен жөн Ары қарай бұл ретте партиядағы әрбір бөлшекті бақылаудың жалпы уақыты мына формула бойынша анықталынады яғни өздеріңіз білетіндей кіші тпр тең т параллельді азайтамыз т жалпыға өз біздің мысал бойынша он бүтін беске тең болды осыдан азайтамыз алты бүтін бесті сонда төрт минутқа тең партиядағы барлық бөлшектерді ойып алудың жалпы уақыты бізде үлкен тпр тең н көбейтілген кіші тпр яғни біз үшті көбейтеміз төртке сонда 12 минут технологиялық процесс операциялар бойынша бөлшектердің бөшектер, параллель қозғалысы кезінде өндірістік циклының ұзақтығы өздеріңіз көріп отырғандай на формула бойынша анықталынады бұл жерде өздеріңіз көргендей бірінші циклдық уақыттың есебі көрсетіледі ол бізде он бүтін бес кетен, міне осы формула бойынша анықталынады одан кейін сіздерде үзіліс уақыты көрсетілген әртүрлі операцияларға кететін үзіліс уақыты және де төрт операция бойынша үш операция аралық уақытқа көбейтіндісіне тең сонда біз алатын уақыт елу екі бүтін бес минут яғни бұл алдыңғы қозғалыстарға қарағанда әлде қайда аз шаманы береді яғни бұл бізге әрине тиімді әрі қарай әр студент нұсқа бойынша жеке тапсырманы орындайды бұл жерде өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай кестеде нұсқа көрсетілген және де сіздердің операцияларыңыздың ұзақтығы яғни әр уақыт бойынша жеке көрсетілген бірінші тапсырма бойынша бөлшектер партиясын қозғалыс графигін құру және технологиялық циклдің ұзақтығын барлық үш қозғалыс түрі бойынша есептеу керек егер де бөліктердің партиясы үш данадан тұратын болса өндеудің технологиялық процесі бес операцияны қамтиды уақыт ұзақтығы тиісінше т бір т екі т үш т төрт т бес кестеде көрсетілген есепте әр студент бөлшектер партиясы қозғалысының үш түрі және технологиялық цикл ұзақтығы бойынша кестелерді ұсыну қажет өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай соңғы слайдта пайдаланған әдебиеттер тізімі осы оқу құралдарын пайдалана отырып сонымен қатар интернет желісі арқылы бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бойынша әр қозғалыс кезіндегі операцияны орындау кезінде кететін жалпы өндірістік цикл ұзақтығы бір бөлшекті даярлауға кететін ұзақтық жалпы уақыт және де әр қозғалыстың бір бірінен айырмашылығын кесте арқылы көрсету сіздердің осы